Жума куны қайырлы олсын. Бүгін Қырмышғалынан 988-ші куны шымдылек бойлы қаберлерінен таныш етмеге азырмыз. ФСБ-нен иш бірлік етмеге рет еткенлер. Рет еткенлері үшін оларына диверсион әрекеттерді қабатладылар. Украина ве четель ватандашларына ижгалы улунган Кырымга бармамага чакыралар. Мы закликаем граждан Украины. Сиехатнан Минфиве Музбет тарафларына тушуну бакыныз. За и против. Киевде Кырым татар ыйырчыларынын концерти өткөрүлөчөк. Украина ватандашылары ФСБ-нен иш бірлік етмеге істемегенлері үшін яқаланған бөле фікірні Крымсоз координаторы Тамила Ташева сеслендірді. Бел олған кебі кетченлері ФСБ ақярда үш Украин ватандашы Алексей Бесарабов, Владимир Дудко пе Дмитрий Штыбликовны яқалады. Түнебін ақярның ижгалжылер мақкемесі епсіні екі айға апске алды. ФСБ яқаланғанларыны Украин диверсантлары кебі тағдим етті. Бізде олған мәліматқа көре, оларға сонки вақыт басқа япылған. Оларына ФСБ ешбірлік етменге зорлаған, ләкен рет еткенлері үшін оларына диверсион әрекеттерді қабатладылар. Украина президенті ижгалы улунган Кырымда арби операциялар кечирилмесине ясак эткен. Буну Украина Юкары Шурасынын Милли Хавсызлык ве Мудафа комитетинин азасы Ирина Фриз билдирди. ФСБ Кырымда Украин диверсантлары якаланган бейанаты уйдурма алганы билдире, чунки ярмадага Украина арбилери йолланылмаган. Кырым кайтарылуы дипломатик ве барышык йолнен өткөрүлөчөктүр. Буну Украина президенти сеслендирген эди. Ушул себептен о ижгалы улунган Кырымда арби операциялар кечирилмесине ясак этти. Чунки биринчиден о арбилер үчүн хафлы, экинчиден пайдасыздыр. Украина Мудафа Назирлигі Украина ве четель ватандашларына зарурсызлықнен ижгалы улунган Кырымны зиярет этмемеге чакырды. Бу акта ато ишлеринде Украина Мудафа Назирлигінің спикері Александр Матузяник билдирди. Заява российских чекистов – это провокация против украинской державы. Русия чекистерінің бейанаты Украина девлетіне қарашы олған провокация. Русия ярмаданы ижгал еткен сон, о хафлы регионға чевірілді. Ижгалжелер акимиеті Кремльнің нұқтайы назарына дестеклемеген қырымтатар ве украинлерге қаршы репрессиялар қолана. Ижгал олынған қырымға баражақ Украина ве четел ватандашларына речамыз бар. Сиехатнан Минфи ве Музбет тарафларына тұшыны бақыныз. Зарур етсіз анда бармамаға реджа етеміз. И без нагальної потреби не відвідувати. Украина Юкары Шурасына Кырым Сербестик Тисади Зона Кануны Ляго Этельмесынен Бағлы Канун Лейхасы берілген. Бу ақта вақтын жейшгал улынған территориялар бойынша Назир Муавина Георгий Тука білдірді. Онын фікіріне көре, шымдыки канун Украина менфаатларына уймай, ижгал улынған территориялардаки сакинлерінің ақу-хуқларыны бозмақта. Исалі лора Кырым сакинлеріні ватандаш ақларындан марум етіп, көчмеге істегенлеріні Украина ана топырағы тарафына ешеларының алынмасына рухсет берілмей. Бу маскаралы вақия 2 йылдан зияде девам этмекте. Парламенттеки саглам күчлер кыска бір вақытта кечмышнын калымдылардан вазгечмек үчүн карарлар тапарлар. Киевде ватан сесі шиары алтында ілк сефер Кырым-Татар ижрачыларынын гала-концерти өткөрүлөчөк. Оны АТР телеканалы ве Кырбаба продакшн студиясы тешкилети. Бір санада эң парлак Кырым-Татар ыйырчылары чыгышта болуначактыр. Акшамдын мусафыры Джамалы болочак. Концерт Киевде ноябрынын 27-сінде саат 19-да Freedom Event Hall'да кечирилечек. Усейин Бекиров, Эльвира Сарыхалил, Ахтем Сейтаблаев. Хедлайнер свята Джамал. Поклик батьківщини. Ти маєш це почути. Усадка Улган Сонки Хабермазеда Тирден Айрлманас Невбетики Яйнмазда Хорошкин Мазгехадар Саухнян Калнас.